Ақтауда Каспий теңізінің тартылуына байланысты төтенше жағдай жарияланды. Бұл теңіздің тартылуына байланысты қолға алынған шара. Енді аумақтық комиссия жобалау іздестіру жұмыстарын жүргізеді. Бірақ бұл шешім маяк жұмысына әсер етпейді. Кәсіпорынның тұрғындарды электрмен және сумен жабдықтауы штаттық режимде жүре береді. Теңіздің тартылуына байланысты мына ТЦ2-ге барып тұрған орысша айтқанда канал дейміз. Сол жаққа болашақта судың тиісті көлемде келмеуі қаупі бар болып тұр. Ол жақта қазіргі уақытта екі қалыптасқан нысан орналасқан теңіздің тартылуына байланысты. Төтенше жағдайдың мақсаты болашақта болатын төтенше жағдайдың алдын алу, яғни ескерту жұмыстарын жүргізу. Соның бағытында бір тиісті шаралар қабылдау. Ең бірінші қабылданайын деп жатқан шара ол дегеніміз жаңа қалыптасқан екі нысан деп айтқан орысша айтқанда грейда дейміз или отмели. Соны сараптама жүргізіп тиісті. Содан кейін барып соны жоқ қыламыз ба, немесе басқа бір құрылысты жүргіземіз ба, немесе ол жақта бір тереңдету жұмыстарын жүргіземіз ба, сондай бір шешімге келіп сондай шешімдер қабылдау.